Üstünde smoking, kara beyne. Crazy my friends, kettik bige. Kırık bilim, aldığımda dans bol. Jır жағымда шағала, full hall. Неге бәрі қарай берет маған? Қасымда жолдас балдарым таныс бол. Әне қара, оң жақта бір қыз тұр. Барлық еркектің назарын бұрғызды. Мына қыз барлығын тұрғызды. Сәлем достар, баршаларыңызды жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Қандыағаш қаласының тұрғындары, сіздерді 26 мен 31 желтоқсан аралығында Алтын Орман мейрамханасының қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кешіміздің басты қонақтары Аяз ата мен Ақшақар. Кешімізде шоу-программа, түрлі ойындар, керемет сый-сияпаттар. Біз барамыз, сіз де келіңіз.